Бүгін халықаралық шахмат күні. Халықаралық федерацияның бастамасымен 1966 жылдың 20 шілдесінен бері зияткерлік ойын күні аталып өтеді. Қазір шахмат әлемде кең тараған ойынға айналды. Бұл сайыс Қазақстанда да танымал спорттың бірі. Былтыры шахматты дамытудың 2027 жылға дейінгі кешенді жоспары бекітілді. Бағдарлама мектептердегі үйірме санын көбейтуді көздейді. Тілші жалғастырсын. Елордалық Айза Төлекенованың жасы 14-те, ол жас өспірімдер арасындағы шахматтан Қазақстанның 3 дүркін чемпионы. Қазір халықаралық деңгейдегі сайысқа дайындалып жүр. Жаттығу жемісті болу үшін ата-анасын Өскеменнен Астанаға қоныс аударуға көндірген. Себебі туған жерінде спорттың бұл түрінен секция болған жоқ дейді. Менің анам мені әрден қолдайды. Сол айтады маған: «Айза, сен бәрін істей аласың, сен өте ақылдысың, ба чемпионатқа ойна, өз жеңістерін көрсет». Маған айтады: «Шахматқа барасың ба? Жарайды, мен сені әкелем. Астанаға барасың ба? Әкелем сені». Солай мені қолдап шахматқа көтерді. Осыдан 10 жыл бұрын шахмат мектептеріне бірең-сараң жас келетін. Ал бүгінде зияткерлік ойынға сұраныс артып, секцияға жазылған балалар көбейді, дейді жаттықтырушылар. Мысалға, Айза баратын шахмат клубынан Бибісара Асаубаева мен Қазбек Нөгербек сынды әлем чемпиондары шыққан. Я думаю, что через шахматы мы можем... Шахмат арқылы біз баланың мінез құлқы мен көзқарасына оң ықпал жасай аламыз. Бұл ойынға өстенген баланы тентек деп айтуға болмайды. Қазір біздің клубқа 1000 оқушы келеді. Ешқайсының жаман әдеті жоқ. Олар әр сұраққа ойланып барып, мардымды жауап береді. Біз шахмат арқылы баланы тәрбиелеп отырмыз. Былтыр мемлекет басшысы федерацияның алдына шахмат үйірмелерінің санын ұлғайту міндетін қойған еді. Қазір кешенді жоспар бекітілді. Онда мектеп оқушыларын осы ойынға баулу мен тиісті педагогтерді дайындау мәселесі қарастырылған. Ал құжаттың стратегиялық мақсаты шахматтан Қазақстан ұлттық құрамасын әлем бойынша үздік ондыққа енгізу болып табылады. Шахматты мектептерге енгізу 2015 жылдан басталған болатын. Бүгінгі таңда олар тек факультативті пән ретінде болды. Былтыр 42 мектепте шахматты факультативті емес, міндетті пән ретінде қосып жатырмыз. Қазақ мектептерінде, орысша гимназия мектептерінде, жаңағы 42 пилоттық мектептер өз жұмысын атқарып жатыр. Биыл 350 мектепті 42 айынан бастап қосамыз. Елде төрт бұрышты тақтаны жанына серік еткен 200 мыңнан астам шахматшы бар. Олардың саны күн санап артып келеді. Альмира Оразбай, Арыстанбек Оспанов, 24 кезет.